Сұмдық ақпарат, таңғажайып жаңалық, мәлімденгенде жағымды жаңалық. Қытай компартиясының тағы бір былығы әшкереленді. Бұл туралы Харвард университетінің ғалымдары тағы басқа да зерттеу орталықтары сұмдық жаңалықты бүгін жариялады. 2020 жылдың июньнің 9-шы күні бүгін The Guardian басылымында ағылшын тілінде жарияланған ақпарат барлығымыздың көктен тілегенімізді жерден бергендей болып отыр. Ол ақпаратты тәптіштеп түбегейлі түрде жазбаша аударып жариялауды ойлап отырмыз. Бірақ сіздерге алдымен қысқа нұсқа ойын жеткізе кетейік. The Guardian басылымының жазуынша коронавирус 2019 жылдың тамыз айында Қытайда әлдеқашан таралған дейді, немесе таратылған дейді. Яғни коронавирустың ең алғаш белең беруі 2019 жылдың тамызы деп отыр. Бұл деген сөз Қытай компартиясының қылмысын тіпті де әлемге әйгілей түседі. Және бұл туралы ақпаратты анау мынау ауыл үйдің адамдары емес, немесе көрші қатын емес, әлемге әйгілі Guardian басылым жариялап тұр. Coronavirus may have been in Wuhan in August, study suggests. Уханда коронавирус августте таралған болуы мүмкін, ғалымдар ұсынады дейді. Бұл ақпаратты жазып отырған адам Lily Ko in Beijing and Sarah Bosley health editor дейді. Лили Коны бәріміз білеміз, ол Алматыға бірнеше мәрте келген, тіркелмеген нағыз ата жұртқа келген, өзі Англияда тұратын ол кезде, Лондоннан туыс, сонау Лондоннан осы нағыз ата жұрттың жұмыстары кезінде келген. Біз ол Лили Комен бірге осы атышулы Сайрагус Саутбай оқиғасы кезінде оны Германия елшілігіне апару, тағы Америка елшілігінде сөйлесу, оның босқын мәртебесі туралы осы көп мәселен талқылағанда осы Лили Ко деген өзі жіптіктей сұлу әдемі қыз. Енді бұл мақаланы мен сіздерге тубастан аударып нетіп отырсам да болады. Coronavirus may have been present and spreading in Wuhan as early as August last year, according to a study Z analyzed satellite imagery of car parks outside the major hospital and the search engine data дейді. Бұл енді өте сұмды ақпарат. Коронавирус Ухан қаласында өткен жылдың, яғни 2019 жылдың август айында байқалған және сол арада таралған дейді. Ал бұл туралы ақпарат дейді осы жасанды жер серігінің, яғни спутниктің сол Ухан қаласындағы негізгі докторханалардың жаңағы көлік тоқтататын алаңына тоқтаған көліктерді түсірген фотосынан және іздеу search engine дейді. Поиск бар ғой мынау. Baidu, Google тағы басқа поисктерде адамдардың осы ауру туралы кілт сөздерді жазып, іздеуіне негізделіп жасалған деп отыр. Мақала енді кәдімгідей ұзақ. Енді мына жерде бір фотоны сіздерге көрсетейін. Негізі мақаланың міне сіздерге көріне ме, көрінбей ме? Мынаны біраз жарығын кішірейтейін. Guardian-дағы мына мақала ағылшын тілінде, Guardian. Ал енді бұл Guardian-дағы мақалада жаңағы спутниктің фотосы тұр. А мына фото. Міне, спутниктің фотосы Ухан қаласындағы ауру тараудан бұрынғы, августтен бұрынғы фото, августтен кейінгі фото. Және бұл фотоларда айтуында жаңағы Saturday image of Ухан Tianyo Hospital car park in October 2018 and October 2019 photograph Harvard University. Әлемге әйгілі Гарвард университеті бар ғой. Соны ағылшындар Харвард университеті дейді, орыстар Гарвард дейді, Американың университеті негізі. Сондықтан оның атауын американ жатайық, сол Харвард университетінде 2018 жылдың октябрь айы менен 2019 жылдың октябрь айындағы көлік
Ухан қаласындағы Тенью докторханасындағы көлік тоқтататын алаң қайындағы көліктің тоқтау жағдайы. 2019 жылы октябрь айында ол жерде көліктің тоқтауы ерекше артып кеткен. Осы екі фактіге қарап, коронавирус Қытайда 2019 жылдың тамызынан бастап таралды дейді. Бұл ақпаратты біз енді аудару, кәдімгідей жүйелі түрде аударуға кірсеміз, бірақ бұл бізге нені береді, бізге бұның пайдасы не, қандай пайда? Яғни, Қытай компартиясының коронавирус мәселесінде осы уақытқа дейін бізден жасалған жоқ, біздік емес, жарғанаттан тарады, жабайы жануарларды соятын, сататын, жаңағы базардан тарады деді, артынан жаңа бізбен қатысы жоқ, Американың жаңағы Қытайға келген әскерилерінен жаңағы әскери жаңағы жарыс болған бір спорт жарыс, содан тарады ақ көк деп неше түрлі оттады ғой. Жарайды. Енді мына жерде осы анализ бізге не нәрсені береді дегенде, коронавирус туралы адамдардың ізденісі. Яғни екі ізденіс бар: Google, Baidu тағы. Ал мына Қытайдың Baidu-ның өзі Google-ді пайдаланады. Мысалы, Қытайда Renwang деген бар, Facebook-тың жаңағы несін пайдаланады, алгоритмін. Қытайдағы мынау жаңағы WeChat деген Instagram, жаңағы тағы WhatsApp, Facebook-тердің қосындысын пайдаланады. Қытайдағы Youku деген YouTube-тің алгоритмін пайдаланады. Қытайда Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ашылмайды, бірақ солардың компаниясына ақша төлеп, солардың алгоритмдерін пайдаланып, өздерінің Facebook-ке баламаласы Renjinwang-ын, YouTube-ке баламаласы Youku-ын, жаңағы Instagram-ға баламаласы WeChat-ын, себебі Instagram-да тағы WhatsApp-тың функциясы бар, Facebook-тың функциясы бар, Instagram-ның функциясы бар. Үш функция бар Қытайдың WeChat-ында. Осы сияқты әлеуметтік желісін қолданып отыр. Енді TikTok деген бәлесін шығарып отыр. Мына бізде Қазақстандағы біраз жастар қазір TikTok қолданып өздерін ойбай бір тың планета тауып алғандай мәз болып жүр. Оларға біз қатаң түрде ескертеміз және ағалық ақылымызды айтамыз. Мәз болмаңдар. Ол бір моды қуатын зат емес. TikTok та, WeChat та, QQ де, Renjinwang да, микроблог бәрі Қытайдікі. Жуырда үндістандықтар бір керемет бағдарлама жасап, әлемдегі ең керемет бағдарлама болып, қазір сол хит болып жүр. Ол телефоныңызға орнатып аласыз да, телефоныңызда өзіңіз білмейтін кез келген қытайлық программа, мейлі ол вирус болсын, бірден алып тастайды. Міне, оны да Google-ден іздесеңіздер тауып аласыздар. Жалпы TikTok-та Қытайдікі. Сақтанайық, сіздің жаңа үйде жалаңаш жарты жүргеніңіз, бала шағаңызбен жүргеніңіз, қайда тұрдыңыз, қайда бардыңыз, не сөйлесіңіз, телефоныңыз ашық болсын, жабық болсын, бәрін бақылап отырады. Қысқасы, сізде ешқандай құпия жоқ. Сосын ертең күні оның барлығы сізге қарсы компромат, сізге қарсы ақпарат болады. Жал, енді мына жерде бір нәрсені айтайық. Жаңағы августтен басталды деген Харвард университетінің зерттеуі, бірі мына Харвард университетінің өзінің сайтында тұр. Ағылшын тілін білетін жастарға айтатынымыз, Google-ге кіресіз де Harvard University Coronavirus Spread in Wuhan at the August 2019 деп жазсаңыз бірден шыға келеді екен. Мен сөйтіп жазып, Харвард университетінің зерттеуі осылай екенін, университеттің сайтындағы мақаланы тауып оқыдым. Өте ғылыми мақала. Жақсы. Бұл жерде көп адамдар түсінбей қалады. Жаңағы search engine, яғни іздеу поиск. Бізде Яндекс іздеу бар, е? Google-дің іздеуі бар. Google-дің поиск іздеу. Мен қазақшаларға іздеуші деп ат қойып қойдым. Жаңағы Қытайда Baidu бар. Baidu Google-дікін пайдаланады. Сол іздеушілерде әдетте бірден адамдардың не нәрсеге қызығатындығын бақылап біліп отырады. Адамдардың мысалы, жаз келе бастағанда бір өңірге, өз жердің халқы қай жерге бар, демалам қай жерге бар. Мысалы, бір адамдардың халқы қайда шарапхана бар, бір адамдардың халқы қай жерде мешіт бар деп іздейді. Мына регионның халқы мынаған қызығады, мына аумақтың халқы, мына аймақтың халқы мынаған қызығады деп соның бәрін бақылап біліп отырады. Шын мәнінде мысалы Facebook-те, сен Facebook-те бүгін, мысалы сен Facebook-те бүгін бір мақта бизнесі туралы көре қойшы, сенің бүкіл Facebook-ыңа мақта бизнесі, тоқыма бизнестер туралы келе бастайды. Сен ана жерге бір техника, аграрлық техника туралы көрші, ертең сондай жарнама келе бастайды. Google-де сол, оның барлығы автоматтанған жасанды интеллект, сенің IP адресіңе ол тіке соның бәрін көріп отырады. Тіпті керек десең, сенің қасыңа мысалы Мырқымбай Мырқымбекұлы деген досың келіп,
Senin kasına gelip söylüyorsun, onun da kolunda telefonu var. Sen bırak Facebook'ta dost emessin. Ertin Facebook sağan Mırkınbay Mırkınbek'ti dostlukka ısındırıp oturadı. Mına sağan dost bolsa dedin kalın tizimdiktin içinde turadı. Google'de de sonday. Yani kalay kalamay özümüz elimdeki damıgan sonday teknologiyalarımız bolmagandan keyin özümüz tipte kazaklar öz özümüzbün söylesötün bir messenger jaratmagandan keyin tipte Google siyak poysu YouTube siyak elimdeki en ülken ırı video saktauş jas kamba saktam jasamagandan keyin biz sol jañağa aa dep aңырап ән айтқандан басқа той ана анау айтыпты мынау бүйтіпті өміріміз қызығымыз сол сериал көру түріктің кәрістің қытайдың сериалы үндінің сериалы филиппиннің сериалы одан кейін бар өнеріміз әншілерді аңду солардың байда тигені байдан ажырасқан ақ көк жаңағы бірдеңе бүйтіпті анау айтыпты сол басқа қызық емес бізге сондықтан біз осы шетелдің мессенджерлеріне бәріне тәуелдіміз ал шетел оның бәрін анализге құралға пайдаланып отыр тіпті жекеменшік болса да сол көрдіңіз бе жаңағы search engine-ге яғни іздеуіштің жаңағы иқуатынан соның мүмкіндігінен пайдаланып адамдар сол кезде жөтел туралы өкпе қысылу туралы ақпараттарды іздегенде пайдаланып 2019 жылдың тамыз айынан бастап Қытайда адамдар жаңағы жөтел ауруы туралы өкпе тыныс жолдары ауруы туралы қатты ізденген содан міне Харвард университеті осыны байқап отыр екіншісі көлік тұтқиылдан сол кезде жаңағы осы коронавирусты ең алғаш емдейтін орталық болған сол жаңағы Тянью деген сол докторхана жарайды біздің енді уақытымыз шыққанда азаматтарымыздың уақыты болса осы Гвардиан басылымындағы мақаланы асықпай аударармыз ал енді бізде басқа да жігіттер болып енді жоқ біз аударып тастайық сіздер әуре болып уақыт сұрап қыма десеңіздер біз оның тақырыбын тіке бере салайық Coronavirus may have been in Wuhan in August, study suggests. Осы мақаланы тауып алып аударарсыздар. Демек, Қытай компартиясының қылмысы бүгін, міне 9-шы июнь күні 2020 жылы тағы бір мәрте дәлелденді. Сіздерге тағы бір жағымды жаңалығымыз бар. Парламент, мемлекет аттаған парламент жаңағы ұйымдасып жатыр қазір Америкада. Бүкіл Еуропа, Америка, тағы дүние жүзінде басқа да ақиқатшыл елдер бірігіп, Қытайға қарсы парламенттердің жаңағы ұйымдасқан ұйымын құрып жатыр. Ондағы мақсат бүкіл ел болып, бүкіл мемлекет болып, дүние жүзі болып, бір ауыздан бірлікке келіп, ең соңында Қытайды осы адамзатқа төндірген осы апат үшін жауапқа тарту. Жағымды жаңалығымыз көп. Қолдаңыздар бізді. Мына осы уақытқа дейін бізде мына қытайшыл деп аталған бір қауым бар ғой бір тайпа бар мысалы иә бізде бір тайпа ол өзінің сол руына тайпасын тән емес олардың тайпасы қытайшыл соларға да айтамыз әлде кеш емес райларыңнан қайтыңдар ата жау емеспіз азған шығарсыңдар жазған шығарсыңдар райларыңнан қайтып тәубеге кел болды қазақ болайық бұрынғы қателігіміз енді жаздық жаңылдық деңдер болды қазақ халқы кешірімшіл кем дегенде өлсеңдер де жақсы адам еді деп қойып көмеді мысалы сондықтан міне қытайдың күні бітейін деп тұр сондықтан қытайды құтқарайық деп өзі көрге жаңағы көр аузында жатқан қытайды құтқарайық деп ақша жинап әуре болмаңдар өткенде бір мына қытай империясының қазақстандағы диаспора өкілдері ақша жинапты үндеу тастапты біздің каналымызда да жарияланды мына қытайлар қиналып жатыр ойбай соларға көмектесейік деп ақша жинап жатыр еді қаншадан атайсыңдар деп сол енді сөйтіп мына алматыда қытайдың консулдығына апарып берейік деп жатыпты енді ол кісілерге де айтамыз не деген гуманист қиналып аш жалаңаш отырған қазақтың қаншама адамдары отыр мына арыста жарылғандардың үйсіз күйсі бар көмектес тағы басқа жерде үй өртенген суға кеткен қазақтар бар көмектес ауырып емделе алмай отырған қазақтар бар көмектес қытайда нелерің бар деймін ау сондай шүлендіктеріңді жомарттықтарыңды қазақ істеңдер шариғаттың өзінде де жақсылықты алдымен өзіңе айналаңа істе дейді соны айтайық дегеніміз ғой енді таза жаңағы өлләхи белләхи өлсем сол қытаймен өлем тірілсем қытаймен тірілем дейтіндерге айтатынымыз дайындала беріңдер анау солтүстік кореядағы анау семіз балаға жаңағы Ким Чон Ын ба соған хат жаза бастаңдар қазір билік оның қарындасында екен оған хат жаза бастаңдар немесе жаңағы
Чегара аттап қашып барасыңдар ма, теңізде мал тап барасыңдар ма, соның саяси баспанасын сұрайсыңдар ма, немесе кәрше үйреніңдер, немесе анда тауып алып ескі Советтің ескі кітапханаларынан марксизм ленинизмді жаттай беріңдер жаңағы. Ким Ир Сен ба, ким соның, ким Ир Чен соның атасының кітаптарын тауып алып жаттай беріңдер, сөйтіп мен сендердің адал достарың едім деп ертең сол солтүстік кореядан баспана алып қаласыңдар. Қытай тас талқан болудың алдында тұр. Бүгінгі жаңалық керемет жаңалық. Қытайдың қылмысы тағы да дәлелденіп, тағы да ашылып отыр. Жақсы, бізді қолдаңыздар. Айтпақшы, біздің мамандардың айтуынша, біздің Атажұрт Қазақ Үймен Ұрайтыс Facebook, Twitter, Instagram, YouTube аккаунтымыз лентадан өздігінен шықпайтын болды. Қытайшылдар біздің үстімізден 100 мыңдап арыз жазып жатыр екен. Оны Алматыдағы сізбен біз білетін жаңағы жай қытайшылдар емес, Қытайдың интернет армиясы. Олардың жаңа бүкіл дүние жүзіне орналастырған өздерінің IT мамандары бар. Отырып алып, ана жерден алай айтты, мына жерден былай айтты деп жасанды интеллектке, жаңа YouTube-тың, Facebook-тың, Instagram, Twitter-тың жасанды интеллектіне хат жазып, олар оның барлығын автоматты түрде хат ретінде қабылдайды да автоматты жазады. Сондықтан сіздер бізді қолдаңыздар, комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар. Сөйтіп үздіксіз таратыңыздар, біздің аккаунтымыздың актив аккаунт екендігін дәлелдеңіздер, басқа көмектеріңіз көп қажет емес. Жақсы, алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Сау болыңыздар, сәлден кейін чайпай ішіп алғаннан кейін әлемдік ақпаратқа шолу жасаймыз. Онда біз осы Америкадағы қытайшылдықтың бастау көзі болған анау ертеде екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Америкадағы коммунизмшілдер, қытайшылдер, Киссингер 72-ші жылы Қытай компартиясын Біріккен Ұлттар Ұйымына кіргізген Киссингер оны енді осы совет орысшада Кессенджер дей ма, қытайша Джишинга дейді, ағылшынша Киссингер дейді, орысша енді Кессенджер дейді ғой деймін, білмеймін орысшасын. Мен енді оның әкесі азан шақырған өз атымен атаймын, Киссингер. Сол Киссингер өзі жаңағы Германияда туған еврей, Америкада жаңағы осы Американың бүкіл дипломатиясының бағытын басқаға бұрып жіберген адам. Сол Киссингер қалыптастырған мектеп бар Америкада. Ол Киссингердің осы 94 па 97-те өткенде жаңағы Time журналына тағы мақала жазды. Қытайды қыспақ қалмау керек, Қытаймен дос болу керек деп. Жалпы Америкадағы бүкіл элита, Трамп және оның санаулы командасынан басқа бәрі қытайшыл. Сол туралы сіздерге ашты шындықты айтамын. Сондықтан қытайшыл десе, біз сияқты жаңағы ақшаға сатылатын ақша құмар, жаңағы бір екі тонна лапша беріп, мынаны сатып күн көре тұр десе, дереу қытайшыл болып кететін ондай бейшара қал деген емес. Анау құрлықтың ар жағындағы алатулы алпауыт Американың өзінде де сол қытайшыл элита өте басым. Трамптың жағдайы қазір қиындау. Трампты бүкіл журналистер мүйіздейді. Трампты жамандамайтын америкалық журналист жоқтың қасы. Оны бүкіл телеканал жамандайды, бүкіл саясаткер жамандайды. Саршалы мықты, соның бәрімен жалғыз өзі алысып келе жатыр. Жүйкесі жүйке, жүйкесі жүйке, тура темірден жасаған жүйке. Чалың міне Facebook-ты да жазып отыр, әлгінде бүгін мынау үшінші лекциям, әлгіндегі лекциямда біраз айтқамын, Американы қайтадан great again дейді. Американы қайтадан мықты қылып, сомдап шығамыз деп шалың жазды. Осы жаңа бір жарты сағат бұрынғы Фейсбугінде. Сол Трампқа дұға жасайық. Біз Трампшыл емеспіз. Трамппен біздің ортақ жауымыз бар. Біз жер жүзінде ешкіммен жауда емеспіз. Тек қазаққа кім тиіссе біз сонымен жауымыз. Жақсы сау болыңыздар, алдарыңызда Серікжан Біләшұлы.